Қайырлы күн, құрметті ұстаздар және оқушылар. Ақын Фариза Оңғарсынованың туғанына 85 жыл толуына орай «Жыр менің жалғыз тарланым, жанымды жырмен жалғадым» атты жыр челленджіне ұстаздар қауымы да қатысады. Жақсылық туралы жыр. Ей жарық күн, нұрыңды шаш далама, шаш нұрыңды қарттарға, жас балаға. Ызғар сіңген жеріме шуақ керек, мұқтаж оған ауылда, астанада. Сәулеңменен себеле үміттемін, жер бетінен жылсын күдіктерім, адамдардың сатқындық сұмдығынан қалжыраған жерімді жібіт менің. Күңгірттенбей көтерсін шаңым басын, қарттарымның ұзартқан ғұмыр жасын, қорқынышпен үрей жүр кеуделерде, қу бәрінде соңына бұрылмасын. Кетсін тағы шарықтап алыс күнім, қонақтасын ырыс пен табыс күнім, ұл қыздары көтерсін қол ұстасып қазағымның елдік пен намыс туын. Жарқырасын шуақ боп алғашқы үміт, жүректерді жүрекпен жалғастырып, адамзатқа бірлік бер, тыныштық бер, ынтымақтан туындар бар жақсылық.